Қадырлы көрермен, дәл қазір орталық референдум комиссиясының брифингін тікелей эфирде назарларыңызға ұсынамыз. Қайырлы кеш, құрметті отандастар, добрый вечер, уважаемые соотечественники. Центральная комиссия референдума сообщает, что на всех участках референдума в Республике Казахстан голосование завершилось. Участковые комиссии приступили к подсчету голосов. Время подсчета голосов на участках референдума, согласно нормам действующего законодательства, не должно превышать 12 часов с момента начала подсчета голосов. Территориальные комиссии к завтрашнему утру проинформируют Центральную комиссию референдума через электронные каналы связи о предварительных результатах голосования и подсчета в наших регионах. На сегодняшний день мы получили оперативные данные от участковых комиссий, о которых сейчас расскажет мой коллега. Они касаются предварительных итогов участия граждан в голосовании сегодняшнего дня. Кешер, құрметті қазақстандықтар, орталық референдум комиссиясы хабарлайды. Облыстардың, республикалық маңызы бар қалалардың және Астананың аумақтық комиссиялары ұсынған деректерге сәйкес, сағат 20:00-дегі жағдай бойынша өңірлерде азаматтардың келуі мынаны құрады. Абай облысы бойынша 69,57%. Ақмола облысы бойынша 71,63%. Ақтөбе облысы бойынша 75,11%. Алматы облысы бойынша 68,71%. Атырау облысы бойынша 63,28%. Батыс Қазақстан облысы бойынша 67,03%. Жамбыл облысы бойынша 61,28%. Жетісу облысы бойынша 68,01%. Қарағанды облысы бойынша 72,12%. Қостанай облысы бойынша 73,45%. Қызылорда облысы бойынша 82,48%. Маңғыстау облысы бойынша 54,03%. Павлодар облысы бойынша 65,09%. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша 66,31%. Түркістан облысы бойынша 75,31%. Ұлытау облысы бойынша 70,69%. Шығыс Қазақстан облысы бойынша 73,79%. Астана қаласы бойынша 50,81%. Алматы қаласы бойынша 25,39%. Және Шымкент қаласы бойынша 70,57%. Жалпы сағат 20:00-дегі жағдай бойынша республиканың 7,820,918 азаматы бюллетенді алған болатын. Ол тізімге енгізілген азаматтардың 63,87%-ды құрады. Референдумның алдын ала қорытындылары ертең арнайы брифингте хабарланатын болады. Осымен орталық референдум комиссиясы азаматтардың келуі туралы хабардар ету жөніндегі жұмысын аяқтайды. Назарларыңызға рахмет. Добрый вечер, уважаемые казахстанцы. Центральная комиссия референдума сообщает, что согласно данным, представленным территориальными комиссиями областей, городов республиканского значения и столицы, по состоянию на 20:00 явка граждан в регионах составила. По области Абай 69,57%. По Ахмолинской области 71,63%. По Актюбинской области 75,57%.
0,11%. По Алматинской области 68,71%. По Атырауской области 63,28%. По Западно-Казахстанской области 67,03%. По Жамбылской области 61,28%. По области ЖТСУ 68,01%. По Карагандинской области 72,12%. По Костанайской области 73,45%. По Кызылординской области 82,48%. По Мангистауской области 54,03%. По Павлодарской области 65,09%. По Северо-Казахстанской области 66,31%. По Туркестанской области 75,31%. По области Улутау 70,69%. По Восточно-Казахстанской области 73,79%. По городу Астана 50,81%. По городу Алматы 25,39%. И по городу Шымкент 70,57%. В целом по стране на 20:00 часов получили бюллетени 7 820 918 граждан, что составляет 63,87% от числа включенных в списки для голосования. Предварительные итоги голосования будут оглашены завтра на специальном брифинге в Центральной комиссии референдума. Время мы сообщим дополнительно. Уважаемые коллеги, благодарю всех за внимание. Спасибо.